Армысыздар, арда ағайын, эфирде көкше ақпарат, студияда Бексултан Әбілсерікұлы, сурдодармаш Әсем Жомартқызы. Алда көретіндеріңіз. Облыс әкімдігінде кезекті аппарат кеңесі өтті. Жиын барысында күн тәртібіндегі маңызды мәселелер талқыланды. Бұл туралмен Әйгерім Бекмағамбетова бірер минуттан соң баяндап беремін. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне орай, әдебиет және өнер мұражайында Наурыз нақыштары атты жас суретшілердің байқауы өтті. Бұл туралмен Айжан Ақтаева баяндаймын. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне орай Зеренді ауданында Қазақтың ұлттық спорты көкпардан сайыс өткізілді. Сәлден соң мен Нұргүл Нұрбайқызы толығырақ айтып беремін. Мемлекет басшысы Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинге көңіл айту жеделхатын жолдады. Нұрсұлтан Назарбаев Кемерово қаласының сауда және ойын-сауық орталығындағы өрт салдарынан көп адамның қаза тапқаны туралы хабарда зор күйзеліспен қабылдады. Қазақстан халқының және жеке өзімнің атынан қаза болғандардың туыстары мен жақындарының қайғысына ортақ екенімді жеткізуіңіз сұраймын. Зардап шеккендердің тезірек сауығып, отбасыларына оралуына тілектестік білдіремін делінген жеделхатта. Елімізде жеті ұлттық компания жекешелендірілмек. Жекешелендірудің бірінші кезеңінде құны 49 миллиард теңгеден астам 37 нысан сатылған. Бұл туралы бүгін мәжілістегі үкімет сағатында айтылды. 2020 жылға дейін елімізде мемлекетке тиесілі 900-ге жуық кәсіпорында бизнес өкілдеріне беру туралы жоспарланып отыр. Мамандар Шалғай аудандарда жекешелендіруді мүлдем тоқтату керек десе, депутаттар әлеуметтік нысандарды сатпас бұрын тиісті дайындық жұмыстарын жүргізу керектігін алға тартты. Оған себеп те жоқ емес. Кейбір жеке қолға өткен кәсіпорындар тіпті жұмыскерлеріне жалақы да төлей алмаған. Мемлекеттік объектілерді бақылауға мұқият жауаптылықпен қарау қажет. Өйткені табыс сату көбіне осыған байланысты. Сатылған жекешелендіру объектілерінің 367-сінен бағалау құн 77-сінде баланстық құнынан 70 миллиард теңгеге аз. Хабарым жалғастырамыз. Адами капитал жаңғырудың негізі. Білімді, білікті, денсаулығы мықты ұлт өркендеп өсет. Сондықтан болар мемлекет басшысы өз жолдауларында білім беру және денсаулық сақтау салаларын назардан тыс қалдырған емес. Биылғы 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты жолдауының 7-ші бағыты осы салаларға арналған. Жолдауда айтылған тапсырмаларға ортақ дүние барлық салаларға сандық технологиялар енгізу. Олардың қатарында медицина да бар. Үкімет қағаз қолданбайтын ауруханалар арқылы тұрғындарға қолайлы жағдай жасау керек. Ұзын сонар кезек болмай қазақстандықтар сапалы медициналық қызмет алуға жет. Ақмола облысы сандық технологиялар енгізіліп жатқан өңірлердің қатарында. Электронды форматқа ауысу ірі қалаларда ғана емес, ауылдарда да жүріп жатыр. Мәселен, Аршалы ауданының Жібек жол ауылы. Біз электрондық амбулаториялық картаны енгізіп жатырмыз. Бұл жағдайда біз уже біздің Жібек жолы амбулаториясы 80% жұмысын тәмамдауда. Қазір 20%-тік жұмыс қалды. Науқас приемға келген кезде карточка амбулаторная әкелмейді өзімен бірге. Удостоверениесімен біз электронды түрде жүргіземіз. Жібек жол ауылындағы мектептері елбасының тапсырмалары жүйелі жүзеге асырылып жатыр. Қазір орта білім беру ордалары жаңартылған мазмұндағы бағдарламаларға көшіп жатыр. Ол үшін материалдық техникалық база мен ұстаздардың біліктілігі сәйкестендірілуде. Мен өзім 30 жыл мұғалім болсам да, сол биыл сол жаңа бағдарламамен бірінші рет жұмыс жасап жатырмын. Өйткені айтайын дегені, оның несі балалардың прагматикалық жағына үйрету, оның өзін өзін дәрежеде өзін өзін көтеру, креативті ойлауы, соған көп бөлім көп көңіл аударылып жатыр. Сонымен қатар информатизация дейміз, балалардың емін еркін мынау интернетте өз-өзін іздену, сол түгел мәселелері көп қамтылған. Сол себепті менің ойымша өте жақсы. Өйткені балалармен де жұмыс жасағанда да жеңіл. Балалар емін еркін өз бұрын анау қалып қоятын балалар қазір уже үлкен дәрежеге көтеріліп жатыр. Сол себептен оның болашағы зор деп ойлаймын. Жолдаудың 7-ші бағытында айтылған тапсырмалар өте көп, және олар халық тұрмысына тікелей әсер етеді. Сондықтан адами капиталды дамыту жолындағы жұмыстар жүйелі болуы керек. Ермек Елберген, Ауғанбек Манарбекұлы, Арман Балберген, көкші ақпарат.
Саяси реформа мен экономикалық тұрғыдан жаңғыру, ұлттың рухани құндылықтарын сақтап, әрғарай дамытса ғана табысқа жеткізет. Бұл ой елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында көрініс тапты. Ақмолалықтар ұлт көшбасшысының болашаққа жасаған бұл бағдарымен толығымен келіседі. Өздігінен білімін жетілдіріп, кәсіби біліктілігін үздіксіз арттырып отыру бәсекеге қабілетті болудың алғы шарты болып табылады. Бұл әсіресе медицина саласында өте маңызды. Для меня это главный показатель развития личности. Жеке тұлға ретінде даму үшін өз біліміңді әрдайым жетілдіріп отыру қажет деп есептеймін. Өйткені әр адам өз ортасына лайықты дамып, үздік болуға ұмтылуы қажет. Менің мамандығым әрдайым білімімді жетілдіріп отыруды талап етеді. Бүгінде ол үшін барлық жағдай жасалған. Мәселен, ғылыми конференциялар мен съездер болып тұрады. Медицина саласындағы түрлі курстар туралы ғаламтор арқылы ақпарат алудың да мүмкіндіктері мол. Арнайы оқу курстарынан өткен адам меніңше өз әріптестерімен алған білімімен бөлісуі қажет. Өйткені дәрігерлер қауым үшін тәжірибе алмасудың маңызы зор. Кез келген ел халқы билік өкілдерінің жұмысын мемлекеттік қызметшілердің қызмет көрсету сапасымен бағалайды. Именно госслужащие во многом влияют на политику на местах. Ел саясатының дұрыс жүргізілуіне мемлекеттік қызметшілер де жауапты. Яғни олардың бұл бағытта атқаратын рөлі зор. Егер басқару аппаратының құрамы мықты болса, экономикалық мәселелерді шешіп, рухани жаңғыру бағытындағы бастамалардың да сапалы орындалуына көп ықпал етеді. Ұлттық код, ұлттық мәдениет сақталмаса, рухани тұрғыдан жаңғыру мүмкін емес. Ал табысқа жетудің кілті бұл заман ағымына икемделе отырып, жаңа дәуірдің жағымды жақтарын бойға сіңіру, дейді елбасы. Бибінұр Әмірханқызы, Әсел Тұрар, Василий Бережников, Марат Ахметжанов, Көкше ақпарат. Елбасы ұсынған 5 әлеуметтік бастама қазақстандықтардың өмірін жеңілдетіп, әлеуетін арттыруға бағытталған. Сондықтан президент ұсынған жаңашылдықтар халықтың оң көзқарасына ие болды. Өз кезегінде ақмолалық жерлестерде қолдау танытып, айтулы құжаттың маңызы зор, нәтижесі қуантарлық екендігін алға тартады. Әлеуметтік жаңғыруға бағытталған 5 әлеуметтік бастаманың жүгі ауыр, міндет айқын. Тың бастама ең бастысы халықтың өмір сүру сапасын жақсартуды көздейді. Маңызды құжатта талайды тарықтырған баспана мәселесі, жастарға жан-жақты қолдау көрсету шаралары көрініс тапқан. Бірақ енді мынау экономикамыздың дамуындағы кейбір қиыншылықтарға байланысты, бұған дейін дәл бұл мәселеге осындай қылып көзқарасты пен қарау мәселесінің реті болмай жүрген болатын. Сондықтан да бұл үлкен бір біздің қоғамдағы осы әлеуметтік саладағы үлкен қолдау, үлкен өзгеріс екендігін біз бәріміз оны көріп отырмыз. Ал енді осының ішінде осы 5 бағыттан тұрып жатыр, әр қайсысы өте құнды. Елбасы ұсынған әлеуметтік бастамалардың ең өзектісі әрі көптің көңілінен шыққаны бұл әрине баспана мәселесі болды. Соңғы жылдары елімізде халықты баспанамен қамтуға көп көңіл бөлініп келеді. Мысалы, өткен жылы рекордтық көрсеткішпен 11,2 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасы өте ауқымды әлеуметтік жоба. Оның басты бағыты халқымыздың, Қазақстандардың әр қайсының әл-ауқатын жақсартуға бағытталған нақты іс-шаралар белгіленген. Соның ішінде ең өзекті мәселенің бірі мына халқымыздың, Қазақстан тұрғындарын тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесі. Міне осы жобаның барлығын халық бәріміз қолдаймыз, қуанышпенен қарсы аламыз. Соған жұмылып қызмет етуіміз керек. Аталған бастамалар еліміз тұтас, қоғамымыз тұрақты болса ғана табысты жүзеге асады. Осылай деген елбасы халықты бірлікке, елдікке шақырды. Тек сонда ғана Қазақстан үшін алынбайтын асу, бұзылмайтын қамал жоқ болады. Айгүл Мырзағалиқызы, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі департаменті жоғары оқу орындарының студенттері арасында Brain Ring интеллектуалдық ойындарын өткізді. Мемлекеттік қызмет менің таңдауым тақырыбында өткен жарысқа 4 команда қатысты.
Студенттердің арасында брейн ринг ойындарын ұйымдастырудың негізгі мақсаты олардың мемлекеттік қызмет істері туралы, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заңдарды білу деңгейін анықтап, белсенді, дарынды жастардың арасында мемлекеттік қызметке деген қызығушылықты арттыру. Өткен жылдармен салыстыратын болса, қазір мемлекеттік қызметке деген жастардың арасында қызығушылық артып отыр. Бүгінгі күні біздің Ақмола облысында мемлекет қызметшілерінің жалпы санының 1/4 бөлігі ол 29 жасқа дейінгі жастар. Қазір осы мемлекеттік қызметтегі реформалардың арқасында осы біздің департамент тарапынан жүргізіп жатқан түсіндіру жұмыстарының арқасында меритократия принципінің енгізілуінің арқасында жастардың мемлекеттік қызметке деген қызығушылығы әжептәуір артып отыр. Ойынға Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университеті, Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университеті, Көкшетау техникалық институты мен гуманитарлық техникалық академияның белсенді студенттерінен құралған 4 команда қатысты. 3 кезеңде өткен жарыста жастар жылдамдық, білгірлік, тест талдау жасай білу дағдылары бойынша өзара сынға түсті. Жарыста біз көп бағытта дайындалдық. Оның ішінде біз Қазақстан тарихы, салт-дәстүрлер және ең бастысы осы бүгінгі күннің тақырыбына сай мемлекеттік қызмет бойынша заңнама жүйесі болашақта осы еліміздің дамуына өзіміздің үлесімізді қосамыз деген сенімдемін. Осы жемқорлыққа қарсы өзіміздің іс-әрекеттерімізді жүргізіп, мемлекеттік қызметтің қатарына кіріп, болашақта осы туған жерге айрықша іңкәрлікпен атсалысып, шынайы патриотизмнің маңызды көрінісін көрсетеміз деген сенімдемін. Кейінгі ұрпаққа кемел Қазақстанды табыстау барлығымызға ортақ парыз болып табылғандықтан біз осы шараға қатысып, өзіміздің үлесімізді қосайық деп едік. Хочу сказать, что данное мероприятие. Осындай ойындар бүгінгі күні өте өзекті. Жастар өздерінің мүмкіндіктерін мемлекеттік қызметке қатысты сұрақтар бойынша білімдерін көрсете алады. Сонымен қатар командалық рух пен білгірлік сынды қасиеттері де дами түседі. Жарыс нәтижесі бойынша Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінің Фемида командасы жеңімпаз атанды. Айта кету керек, алдағы уақытта департамент белсенді, креативті жастарға арналған жас мемлекеттік қызметшілердің мектебін құруды жоспарлап отыр. Айгермек Магамбетова, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Сандықтау ауданында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында табиғатты қорғау мақсатында жас экологтар слеті өтті. Арнайы апталықта балалар қонақтар назарына өз қолдарымен жасаған бұйымдарынан арнайы көрме ұйымдастырып, концерттік бағдарламаларын ұсынды. Облыстық білім басқармасы мен Сандықтау ауданының әкімшілігі ұйытқы болған шара барысы жайында Балауса Жақсыбайдың материалында. Сандықтау елді мекенінде жас экологтардың слетін өткізу жыл сайынғы дәстүрге айналған. Түрлі тұрмыс қалдықтарынан жасалған бұйымдар қойылған эко-перформанс көрмесі қонақтар мен балаларды бейжай қалдырмады. Іс-шара қатысушылары мейлінше аға буын өкілдерінен үйренгендерін кейінгі ұрпаққа жеткізуге тырысты. Нақтырақ айтсақ, экология тақырыбы қозғалған сахналық қойылым мәселенің түп тамырын аша түсті. В эти мероприятия были вовлечены не только учащиеся. Өткізіліп жатқан іс-шараларға мектеп оқушыларымен қоса ата-аналар, барлық ауыл аймақ бірлесе атсалысуда. Қоршаған ортаны, табиғатты қорғау барлық үшін аса маңызға ие. Бүгінгі біздің ұйымдастырып отырған шарамыз осының ашық айғағы. Біздің балалар экологиялық апаттардың, ауаның, судың ластануы қоғамға қаншалықты зиян екенін жақсы түсінеді. Олардың табиғатқа деген махаббаттары шексіз. Бұл слетке аудандық іріктеуден өткен ең үздік экологиялық топтар қатысты. Шара барысында арнайы келген ардагер меймандар мен Шоқан Уәлиханов атындағы мемлекеттік университеттің магистранттары жас экологтар қауымдастығының қатарына 34 белсенді оқушыны қабылдап, арнайы төсбелгі табыс етті. Аталған шараның мақсаты оқушылар назарын туған өлкенің экологиялық проблемаларына аудару, дейді ұйымдастырушылар. Жалпы рухани бағдарлама аясында 4 кіші бағдарлама бар, соның бірі тәрбие және білім бағдарламасы. Тәрбие және білім бағдарламасының ішінде негізгі шаралар 3 базалық бағыт бойынша іске асырылады. Міне, бүгінгі біз Сандықтау ауданында куәгер болып отырған шара бұл өлкетану базалық бағыты бойынша өткізіліп отырған үлкен аудандық жаңағы көлемде жүргізіліп отырған шара. Мұнда енді жалпы жоба, эко-жоба деп аталынады. Бұл жаңағы оқушылардың бойында өзінің жаңағы елін, өзінің ауылын, жаңағы жерін, табиғатын аялау, соны сүйу, сонымен қатар сол жаңағы экологиялық сұрақты көтеру, яғни сол табиғатты жақсы жерді, табиғатын аялау, соны сақтау мәселесін көтеріп отыр оқушылар.
Мектеп оқушыларының өз қолдарымен жасаған заттары қоршаған ортаны қорғауға, табиғат ананы аялауға шақырады. Мәселен, мектеп оқушылары қыран құстың мүсінін дайындаған. Олар киелі құсты бейбітшілік пен айбындықтың нышанына балап отыр. Бұл көрме өте қатты ұнады. Осы көрмеде көптеген қалдық заттардан жасалған заттарды көрдік. Оларда ішінде балықтар, құстар, және ағаштар, әртүрлі заттар болды. Маған бұл көрме өте ұнады. Ал біздің мектептің атынан оқушылар қыран құстың бейнесін жасады. Бұл қыран құсты олар қалдық заттардан, әртүрлі пластик бутылкалардан, және шланг, канистрларды кесіп, оны ыстық желіммен жапсырды. Сонан кейін оны түрлі түстерге бояды. Экология бұл ғылым ғана емес, сондай-ақ шығармашыл тұлғаны дамытудың берекелі ортасы екендігін аудан оқушылары көрсете білді. Айта кету керек, ауқымды шара 500-ге жуық мектеп оқушысы мен ауыл тұрғындарының қызығушылығын оятты. Ұйымдастырушылардың көздегенінде осы еді. Балауса Жақсыбай, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Облыс әкімдігінің кезекті аппарат кеңесі өтті. Күн тәртібінде шығып қалғандардың орнына жергілікті мәслихат депутаттарын сайлау қорытындысы, индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асуы және балалардың құқығын қорғауға байланысты атқарылып жатқан жұмыстарға қатысты сұрақтар қаралды. Ағымдағы жылдың 25-ші наурызында Астрахан ауданының 6-шы сайлау округі, Біржансал ауданының 7-ші сайлау округі мен Целиноград ауданының 4-ші сайлау округі бойынша шығып қалған маслихат депутаттарының орнына сайлау өтті. Оған республикалық бюджеттен 11 миллион 270 мың теңге бөлінген. Сайлауға барлығы 9 үміткер жіберілді, барлығы 4 мыңнан астам сайлаушы қатысты. Средний возраст кандидатов. Үміткерлердің орташа жас мөлшері 38 жас, екі ұлттың өкілі. Қазақтар жетеу, орыс ұлтының өкілі екеу. Үміткерлердің алтауы ер азамат болса, үшеуі әйел адамдар. Алты үміткердің білімі жоғары, қалған үшеуінікі орта арнаулы. Олардың бесеуі мемлекеттік мекеме қызметшілері, ал төртеуі мемлекеттік емес сектордың мамандары. Сайлау қорытындысы бойынша Астрахан ауданының 6-шы сайлау округіне Асхат Бесенбинов, Біржансал ауданы 7-ші сайлау округі бойынша Самат Акешев және Целиноград ауданының 4-ші сайлау округіне Ғалым Қойлыбаев аудандық маслихат депутаттары болып сайланды. Күн тәртібіндегі келесі мәселе бойынша облыстық кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасының жетекшісі Ербол Жақсылықов есеп берді. 2017 жылы индустриалды-инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы аясында 79 жоба қолға алынған. 7,5 мыңнан артық жаңа жұмыс орны құрылған. Ағымдағы жылы жалпы құны 53,4 миллиард теңгені құрайтын тағы 6 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. 2017 жылдың қорытындысы бойынша облыстағы өнеркәсіптік өндіріс көлемі 0,2% артқан. Ағымдағы жылы да оң динамика байқалады. 2018 жылдың қаңтар-ақпан айларында өнеркәсіптің нақты көлем индексі 104,5%. Өңді өнеркәсібінің нақты көлем индексі 106,3% құрады. Жиында балалардың құқығын қорғауға байланысты облыс көлемінде атқарылып жатқан жұмыстар талқыланды. Қазіргі таңда өңірде 36 мыңнан астам бала бақша тәрбиеленушісі, 114 мыңдай мектеп оқушысы мен 18 мыңға жуық колледж студенті бар. Бүгінде облыстық білім басқармасының жанынан құрылған арнайы орталықтар қиын өмірлік жағдайдағы, қауіп тобындағы балалармен жүйелі түрде жұмыс жүргізіп келеді. 2017 жылы бюджеттік қаражат есебінен облыстағы білім беру ұйымдарынан 549 педагог-психолог арнайы курстан өткен. Қазіргі уақытта білім беру ұйымдарында 8-ші, 9-ші, 10-ші сынып оқушылары мен 1-ші курс студенттерінің арасында психодиагностикалық сауал жүргізілуде. Аталған сауалға бүгінгі күні 23 мыңнан астам оқушылар мен студенттер қатысты, оның ішінде 1134 қауіп тобына жататын кәмелетке толмағандар анықталды. 240 бала психиатр дәрігеріне жіберілді. Бұл бағытта бүгінгі күні жұмыс жалғастырылуда. Қиын жағдайға түскен балалар 111 сенім телефонына тәулік бойы хабарласып көмек ала алады. Алайда 18-20 наурыз аралығында облыстағы 44 мектепке жүргізілген тексеріс нәтижесінде 29 мектепте сенім телефоны жазылған ақпараттық стендтер орнатылмағаны анықталған. Бұл жолы ешкімге де қатты сөгіс тағайындамайық деп шештім. Алайда 5-ші сәуірге дейін сенім телефонына қатысты мәселелерді толық шешуді тапсырамын. Біздің тексеру тобы әлі алыс ауылдарға барған жоқ. Ол жақтағы жағдай мүлдем нашар деп ойлаймын. Жиын соңында өңір басшысы балалардың құқығын қорғауға қатысты әлі де болса жұмыстар тиісті деңгейде атқарылмай келетінін айтып, осы бағыттағы мәселелерді шешу үшін облыстық білім басқармасына бірқатар нақты тапсырмалар берді. Әйгерім Бекмағамбетова, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.
Соңғы күндері елде қар және жаңбыр аралас жауын шашын болып, бірқатар келеңсіздіктермен қатар жолда қайғылы оқиғаларда орын алуда. Ауа райының күрт жылуынан қар еріп, салдарынан топан су басу қаупы туындауда. Сондықтан өңірден құтқару топтары жергілікті атқарушы билікпен бірлесе отырып, еріген қар суы мен жауынның салдарынан жою жұмыстарын алдын алуды бастап та кетті. Ағындағы жылы су тасқына дайындық жұмыстары былтырғы жаз мезгілінен ақ бастау алған. Елді мекендерді инженерлік қорғау жоспары бойынша 84 елді мекенде 28 шақырымдық су айдау каналдары тазартылып, 12 шақырымдық дамбылар жөнделді. 39 шақырымдық су бөгеттері бекітілді, дейді құтқару жұмыстарымен айналысатын өңір мамандары. На сегодняшний день местных исполнительных органов. Бүгінде жергілікті атқарушы органдар қауырт қажеттілікке байланысты қорда жинақталған 1,2 миллиард теңге көлеміндегі қаржы осы су тасқыны апатының алдын алу шараларына бөлініп отыр. Қажетті инертті материалдар, артық ыдыс қаптар, суды тартып шығаратын техникалар дайын тұр. Сондай-ақ Ішкі істер министрлігінің бұйрығымен төтенше жағдайлар жөніндегі департаментінің жергілікті полиция қызметінің арнайы көмек күштері жасақталған. Су тасқына апаты өңірдің бірқатар аудандарында орын алу мүмкін деп болжамдалуда. Солардың ішінде Сандықтау, Атбасар, Целиноград және Аршалы аудандарының бірқатар елді мекендері де бар. Қазір апатты жағдайдың алдын алудың барлық шаралары жасалуда, деп хабарлайды өңір құтқарушылары. Айгүл Бекетқызы, Василий Вережников, Көкше ақпарат. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне орай әдебиет және өнер мұражайының ұйымдастыруымен Наурыз нақыштары атты жас суретшілердің байқауы өтті. Қылғалам шеберлердің шығармалары көрерменнің көзайымын айналып, қонақтарға ерекше ұлттық әсер қалдырды. Мерекелік шара Наурыз нақыштарын әр қырынан танытуды мақсат тұтып, ұлттық салт-дәстүрлер таныстырылымын қамтыған. Көрмеде Наурыз келді, көктем, әдемі Наурыз сынды студенттердің туындылары сан қырлы жанрда ұлт тарихын, мәдениетін, тұрмысын көрерменге жеткізе білген. Мұражайдың экспозициялық залында ұсынылған туындылар көрермендер көңілінен шықты. Бұл конкурстың мақсаты сол студенттер арасындағы суретшілердің деңгейін, суретшілердің өнерін, суретшілердің жүрегінен шыққан өздерінің қаламның ұшынан жасалған суреттерін қала және қала қонақтарына паш ету. Сол арқылы солардың ішінен іріктеп жақсы деген суретшілерді марапаттау. Ал бұның бәрі өзіміздің елбасымыздың жариялаған рухани жаңғыру бағдарламасына байланысты біздің атадан мұра болып келе жатқан бабадан Наурыз мерекесін үлкен деңгейде өткізу. Байқау нәтижесінде қазылар алқасы жеңімпаздарды анықтады. Атап айтқанда, бірінші орынды Ақан Сері атындағы мәдениет колледжінің студенті Төлеген Әлішер Медина «Қызғуы» атты шығармаларымен жеңіп алды. Барлық қатысушыларға бағалы сыйлықтар мен мақтау қағаздары табысталды. Бұл жерде негізгі біздің жас суретшілердің қабілетін көру, алдыңғы болашақ суретшілер бәрі ұлы суретшілер осылай бастаған. Көкшетау өзінің суретшілерін, жас суретшілерін білу керек. Жақсы қарау керек деген сияқты. Сол негізінде біздің осы Көкшетау тұрғындарына біздің кішігірім сыйлығымыз деп білуге болады. Енді қысқаша айтып кетсек, мынау әз Наурызымыз құтты болсын, ақ мол болсын. Көкшетаулықтарды бәрін шын жүректен құттықтаймыз. Творчестволық табыс тілейміз суретшілерге жас. Наурыз нақыштары байқауы облыстық әдебиет және өнер мұражайында жыл сайын өткізілетін дәстүрлі шаралардың біріне айналып отыр. Алдағы күндері ұйымдастырушылар қала тұрғындары мен қонақтарын қазақ ұлтының мәдениеті мен дәстүрлерінің әлемін тамашалауға шақырады. Айжан Ақтаева, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Зеренді ауданының Сәкен Сейфуллин ауылында ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамына байланысты ұлттық спорт түрлерінен сайыстар өткізілді. Сонымен қоса алғаш рет ауылда көкпар ойыны ұйымдастырылды. Оған Көкшетау қаласы, Молодежный, Сәкен Сейфуллин ауылдары және Солтүстік Қазақстан облысының Талап ауылынан келген 4 команда қатысты. Спорттық шара елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасының аясында өткізілді. Сәкен Сейфуллин ауылының тұрғындары Наурыз мейрамын ерекше жаңалықпен қарсы алды. Енді ауылда ұлттық спорт мектебінің бөлімшесі жұмыс істейтін болады. Сол арқылы қазақтың ұлттық ойындарын жастардың арасында кеңінен насихаттау, ұлттық ойындардың танымалдылығын арттыру мақсаты көзделуде. Түрлі сайыстар да өткізілетін болады. Бұл 500-ге жуық тұрғыны бар ауыл тұрғындары үшін үлкен қуаныш. Спорт мектебінің жаңағы осы біздің ауылымыздағы бөлімшесін ашып отқандағы мақсатымыз ауылдың балаларын ұлттық дәстүрімізді, ұлттық
дәстүрлерімізді аялауға, соларды қадірлеуге, соларды білуге біз соған ұйымдастырып отқандағымыз біздің мақсатымыз. Осы спорт мектебінің бір бөлімшесін ашылып отқан себебі сол. Ұлыстың ұлы күнінде ауылда аударыспақ ойыны, тайбайге жамба аты ойындары өткізілді. Оның барлығына ауыл тұрғындары белсене қатысты. Одан соң көпшілік асыға күткен көкпар ойыны да басталды. Көкпар ұлттық ат спорты ойындарының бірі. Ол жігіттердің күш-жігерін, батылдығын, ептілігін аттың үстінде мығым отыруын қалыптастырады. Сонымен қоса аттың қалай күтіліп апталғанын жүйріктігінде сынайды. 1949 жылы Қазақстанда көкпар ойынның ережесі енгізілді. Ал 1958 жылдан бастап көкпар ойындары бәйге алыңдарында өткізіле бастады. Көкпар ойынында барлық ережелер сақталды. Ортаға тасталған серкені қазандыққа салудан командалар бір-біріне есе жібермей тартысты ойын көрсетті. Әр топта 7 адамнан бар. Сайыстың барлық кезеңінде олар ат үстінде мығым отыратындығын көрсете білді. Осы жаңғырып атқан міне қазақ ұлттық спортының түрі көкпардан сайыс өткен жатырмыз Елтай ауылында. Біз соның Краснояр селосына келіп отырмыз. Осы жаңғырып, не ашылып, қазақтың дамығанын, аттың дамығанын көрсетіп жатыр. Қазақ бар жерде ат бар дегендей, сол міне бүгін жүлде тігіп бәріміз қатысқалы отырмыз. Елбасымыздың бастаған рухани жаңғыру бағдарламасының жаңағы елімізде жүзеге асуына үлкен зор маңызы бар. Өйткені әр елде, әр елді мекенде осындай жақсы іс-шаралар жүріп жатса, елдің санасы оянар еді. Елдің жаңағы сана-сезімі жаңа ішіндегі ұлттық құндылықтары оянып, бір-біріне деген сүйіспеншілігі, елге, жұртқа деген сүйіспеншілігі оянып, елді мекендер көтеріліп, жақсарушы еді. Тартысы өткен көкпар ойынында бірінші орында Көкшетау командасы, екінші жүлдені Сәкен Сейфуллин ауылы, ал үшінші орында Молодежный ауылы иеленді. Нұргүл Нұрбайқызы, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Әзірге жаңалықтар топтамасы осындай, арнамыздан алыстамаңыздар.